сәлеметсіздер ме? Онлайн жұмыс іздеуге арналған мобильді қосымша HeadHunter туралы айтатын боламыз. Ең бірінші біз осы HeadHunter приложениясын өзімізге жүктеп алуымыз керек. Ол үшін Play Marketке HH деп немесе HeadHunter деп жазамыз. Поиск вакансий дегенге басып өзімізге жүктеп аламыз. Мұнда сондай-ақ поиск резюме дегенде бар. Ал бізге поиск вакансий деген керек. Соны жүктеп алғаннан кейін тіркеліп, өзіңізге керекті мамандықты жазып белгілейсіз. Яғни мұнда повар деп жазып көрейін. Орыс тілінде болғандықтан орысша жазып өтемін. Мінекей шықты. Және мұнда үстінде фильтр деген бар, соны басамыз. Уровень дохода, регион, мысалы, мұндан уровень дохода дегенге, например, жазып өтесіз. Опыт, график работы, барлығын толтырып, показать вакансию дейсіз. Сол кезде міне шығады. Соның біреуін таңдап, телефон шалуыңызға болады, немесе жасылды басып, откликнуться етуге болады. Содан кейін мұнда профиль дегенді басып, өзіңіздің профиліңізді, яғни резюмеңізді толтыруға болады. Ең бірінші мұнда өзіңіздің фотоңызды қоясыз. Содан кейін яғни полыңызды жазасыз. Сосын қандай мамандықта жұмыс істегіңіз келеді, соны қарайсыз. Егер бұл жерде жоқ болса, поиск деп өзіңіз тауып жазасыз. Мен оператор деп таңдайын. Мінекей оператор деп таңдадым. Уровень дохода 100 000 теңге дейін. Содан кейін готово деп күтесіз. Опыт работы деп, егер жоқ болса, нет опыт работы деп. Не үшін жоқ? Декретный отпуск, учеба, пенсия, смена профессий. Біреуін таңдайсыз. Уровень образования высший, средний, ішінен біреуін таңдайсыз. Оқыған жеріңізді жазасыз. Қай жерде оқыдыңыз? Соны толық, қай факультет, бәрін жазып, далее дейсіз. Содан кейін сізге мамандығыңызға байланысты, яғни резюмеңізге қарап, күнделікті сізге осындай ұсыныстар келіп түседі. Соның ішінен өзіңізге ұнағанын және уақыты сәйкес келетін барлығын оқып, қарап, шығып таңдауыңызға болады. Яғни жасыл батырманы басып таңдайсыз.